Que cheiro, mano. Ah, não, que dono, né? Мен азамда, азаматтардың ең басында Қазақстанның қалық ақыны Манап Көкенов, Есіркеп Қоңқабаев, әнші сазгер Бексұлтан Бәйгін жиіп, Өмірбек Мақсалиев, Аманбай Өтебаев, тағы басқа бірқатар азаматтар қалық алдында өнердерін көрсетіп жүр. Осындай тұрмақталанттарды еске алған кезде бірінші аузымызға Бексұлтан Бәйгін жиіп түседі. Бексұлтан Бәйгін жиіп 150 әндердің авторы еді. Одан кейін шыққан майталман әншілеріміздің бірі Сауран Илеуіп. Одан кейінгі осы манаптардың, Бексұлтандардың шақырты әрі көзі, әрі солы азаматтардың тайсалмас, сара жолын өнерді қажымай талмай алып жүрген азаматтың бірі Аманбай Бердәзім ұлы Өтебаевты атауымызға болады. Ақын әнші сазгер Аманбай Бердәзім ұлына арналған толғау. Аманбай өмірдегі тума талант, қол ашық жол ашық өзі жомарт, қоса бір өнер аттың бәйгесіне қайсезе шаршы топтан жарып шығады. Кенеттен асыл сөзді термешелеп, тарихын қазағымның теріп шығады. Бір сәтте домбырасын қолына алып, ән шырқап көрерменді ырза қылады. Кей кезде гармонын асынып ап, нартайдың мақамына қамшы басады. Терменеп өлең сөздің манзарасын манаппен есіргеттің көзі болады. Бексұлтан әмір Нұрбергендер есін алса, сұңқар сұңыла әншінің өзі болады. Осы салада 45 жылдан бестен артық айналысып келе жатсын. Кішкентай бала күнімнен қазіргі қадірмен де ақсақал болғанша тарихымды жақсы білеміз. Өмірдің майталманы болып, денің сау отбасын аман болып, мынау сағынышын мен ұрпағымын мың жасай бер демекші. Рахмет. Ақын деген халықпыз. Шалқар шабыт бойымызға дарып біз, шын құдірет біз тау қопарар алып біз, ел бірлігін тыныштығын ойлайтын жаңалыққа жаны құмар халық біз, мезгілменен бірге тыныс алып біз, жамандықты тезге салар қалып біз, белшемізден дүниеге жүріп жүрсек те, дүниеге жармайтын халық біз, мұқалғанды қайрайтұғын шарық біз, адасқанға жол көрсетер жарық біз, достар үшін ашық жарқын көңілі, аңғал саңғал ақын деген халық біз. Мұңаямыз, қуанамыз көп үшін, кеңейтсін ел деп тілейміз өрісін, маңдай термен адал еңбек еткендер көрсін дейміз еңбегінің жемісін. Қаламыз ау демейміз біз бәлеге, жалтақ болсаң бізден қандай өнеге, болса дашы туралығын айтамыз, бас имейміз әкімге де төреге. Болмашыға қуанамыз малданып, тұршақтағы бәрін-бәрін аңғарып, үлкен түгіл кейсеттері ағайын, қаламыз ау балаға да алданып. Е, біздер құдірет біз алып біз, саналарға сәуле шашар жарық біз, жүрсек тағы дүниені тәрк етіп, көңілі бай ақын деген халық біз. Мен 1948 жылы қаңтардың 30 күні дүниеге келген. Тәжікстан елінде, содан 59 жылдары көшіп келдік, осы елге оралдық, осы атамекенге оралып, келгенден кейін осында білім алып, сол білім саласында осы өсіп өрбіп осы қазақ тіліне, ол жерде өзбекше оқып келдік, келгенден кейін осы жерде өнер, әйтеуір осы туған жердің топырағының әсері ме, қазір өнер саласына келгенімізге, өнер саласында қызмет еткенімізге 45 жылдың көлемі болды. Сонау сол Манап Көкенов, Есіркеп Қоңқабаев, Әмір Мәжитов, Бексұлтан Бәйгенжиев сынды сол дүниеден өткен саңлақтармен сол қатар бірге қызметтес болдық. Қаратау сыр өңірін бәрін аралап, сол кезеңдерде сол дүниеге келген қазір жүз қаралы ән бар, терме әуендері бар, қазір елге тарады. Мына елме, халқыма ризамын, мына 50 жылдығында атап өтті, биыл мына 60 жылдығында атап жатыр. Алла бұйырса, мына елмен бірге қуанып, елмен бірге мұңайып, елмен бірге осы қиыншылықтардан өтіп атсақ арман жоқ. Мына еңбек етіп келе жатырмыз. Елімізге, шын көңілден елімізге ризамыз. Елдің ықыласына, өнерге деген ықыласына. Мына сол өнердің арқасы мына
ер азаматтың атын шығарып, елдің атын өнерпаздар шығарып жатыр. Өнерпаздың атын ел шығарады. Міне соның арқасында міне бүгін шығармашылық кешім болғалы жатыр. Міне шын жүректен халқыма, еліме ризамын. Міне бүгін сол есеп беру концертім, Алла бұйырса, сол жоғары деңгейден өтеді деген сенімдемін. Мен енді арман, қазіргі арман осы шықпай жүрген, мынау елге тарамай жүрген жақсы дүниелер бар. Ал енді сол жақсы дүниелерді қазір кезеңде, мынау қиын кезең, мынау нарықтық кезеңге байланысты қазір онша мүмкіндікте болмай жатыр. Соны сол дүниелерді халқыма ұсынсам деймін, көздерде көрсем деймін соны. Ал енді одан қала бердім, мына ұлым өсіп жетіліп қазір жолымды қуып келе жатқан әлім баламның қазір сол жоғары деңгейден көрінсе, сол соған демеуші болсам, соны әрі қарай өнерін дамытуға септігім тигізсе, арман сол. Отбасы жайлы айтып өтіп, отбасымызда әйелім тәрбие мұғалім, білім саласында қызмет істеп келе жатыр. Енді бірер жылдан кейін еңбек демалысына шығады, өзімен бірдей музыка пәнінен, мына әуезов пәнінен сабақ береді, дәріс береді. Ұлым Сағыныш биыл Түркістандағы мәдени қазақ түрік университетінің 4-ші курсында биыл бітіреді, Алла бұйырса. Әрі қарай сол келінді болып жатырмыз, бір қуанатын жер. Немерелі боламыз ба деген үмітіміз бар. Мына арманның бәрі біртіндеп орындалып келе жатыр. Аллаға мың қата шүкір дейміз. Осы бақыт деген не? Бақыт деген ол адам басына келіп кететін, осы бір сәттік, бір кезеңде келіп кететін дүниелер. Осы мен осы халқымның алдында халқымның ықыласына бөленіп жатқан кезеңдерде мен өзімді өте бақытты санаймын. Мен бақыт деген отбасының тыныштығы, мынау пенденің мынау еңбек рахат дейді. Батпандап бейнет берсең де денімді Құдай сауықшы деген ғой. Мына дені сау адамға өмір сүру, еңбек, мынау әрекет, осы меніңше ойлаймын сол діттеген жерге жету сол ең бақыттың шыңырау осы шығар деп ойлаймын. Баланы ер жеткізсек, немерелі болсақ, елдің көрген қызығын көріп жатсам, одан артық бақыттың маған керегі жоқ. Әндердің ішінде мынау перзенттің адам өзі мынау былай мынау былай демейді ғой дегенде де, әннің ішінде, баланың ішінде де бір өз адам іші жылып тұратын бала болады. Сол сияқты әндердің ішінде де мынау елге тарап кеткен ән «Ана жүрегі», «Мен мен өмірді сен деуші ем», осы «Гүлсара әнім», кейін осы Таукейіп «Мамадияр» деген азаматына Шымкенттік бала орындап жүр. Сол «Арманым» деп орындап сөзі текстін өзгертіп. Сол ән елге тарап кеткен әндер мен көңіліме жақын. Өйткені халыққа ұнаған дүние ол жаман емес деп ойлаймын. Өсіп жатқан жастарға, немерелеріңізге өсиетіңіз айтқаныңыз? Кейінгі ұрпақтарға өсиет мынау шамасы шарқ келгенше біздің мынау ұлттық дәстүрімізді, ұлттық қадір қасиетімізді сақтай білсе, өнерімізді бағалай білсе, біздің сонау сол ата бабадан бері қарай мұра болып келе жатқан дүние дәстүрлерімізді, қадір қасиетін біліп соны жоғалтып алмай тілімізді, ділімізді сақтай білсек, соны сол кейінгі ұрпақтар осы әр кезеңнің өзінің ұрпақтарының көтерер жүгі болады. Сол жүкті мойымай көтеріп келер ұрпаққа сол саф алтындай осы құдіретті біздің тілімізді,
өнерімізді жеткізсе, сол үшін еңбек етсе, аянбай тер төксе, ізденсе, мен жастарға беретін ақыл кеңес өсиет тілегіміз осы. Өзіңіз жұбайыңызды, жолдасыңызды ең бірінші қайда көрдіңіз, соны айтып беріңізші. Ең бірінші біз осы біздің Жаңғырған ауданында айтыс болды. Республикалық дәрежеде айтыс болды. Сонда айтыста осы Қызылордадан айтыскер ақын ол кезде белгілеп қоятын адамды кіммен айтысатынымызды. Сол Айтпай деген азаматпен айтыстым. Сол Айтпайдың қасында өнер мектебінде істейтін қасында қыздар, жігіттер бірге келді, сол жерде таныстық. Сөйтіп қарым қатынас болды. Сол арты аяғы бір-бірімізбен тіл табысып үйлі баранды болдық. Тағдырымыз қосылды. Өмір ары қарай жалғасып кетті.
бүкіл әлем табиғатпен келіскен, кең жазира даламен үндескен, Аманбайдың сәзді әуенін тыңдамай, жан дүниесін ұғынбасаң, білмесең. Өлең болып өмір жолы өрілген, талай-талай биіктерден көрінген, 45 жыл самға өнер көгінде бірге жасап келе жатыр елімен. Ұрпақтарға беріп күлеп тәлімді, жаза қалса қаламыда қарымды, ел аузында айтылып жүр әндері, тыңдай қалсаң тебіренткен жаныңды. Өнерде де, өмірде де дара іс, саңлақтардан әркес үлгі аламыз. Биіктердің қырқасынан көтерілген ақын сазгер Аманбайдай ағамыз. Аманбай Өтебаевтың сөзіне жазылған Сауран Елеуіптің әні Ақ бағым, аңсадым. Жатыр қарайламай, өкілдер жүрмен жаным абайламай, жүзіне жалқан қарап қарай берді, жүректі жылдатын аралардай. Қарағым, қарағым, аппағым, аңсағым, қарағым, қарағым, аппағым, аңсағым, жолыма қарайламай шаршаға. Жолыңа қарай-қарай шаршады. Қуаныш кеуде кернеп асып тасса, бұлбұлым арым дүние әнге салса, өзіңмен бір болуды бақыт берер, өмірде мен білетін бақыт болса. Шығарған кең мінезді қайран далам, жаның шуақ сая төгіп көкірегін, жырларыңды шарпыған оты ненің, күмбірлеген жүрегің күмбез сынды, домбыраңды назданып шертіп едің, дүниенің жинаған сұлулығын, күннің нұрын алыпсың жылулығын, сен шығарған әндерден көктем гүлдеп, сәуле шашып көрінді күнің бүгін. Осы бір керемет шумақтарды өнердегі қарындасы Гүлнар Шәмшиева Аманбай ағасына арнаған.
Ендеше осы өлем шумақтарының иесі, өнерді жанына серік етіп, 40 жылдан астам өнер саясында тынбай еңбек етіп келе жатқан ақын, әнші, термеші, сазгер Аманбай ағамызды қошеметпен сахна төріне шақырамыз. Қарсы алыңыз. Қайырлы кеш, құрметті көрермен, қауым, ауылдастар. Мен бүгінде өлең шумақтарымен бастағым келіп отыр. Қош келіпсіздер бүгінгі мына мерекеге. Өлең деген өлкеде ойқастадым, иірімді іздеумен ұйқастарын, жақсылықты жырладым, ізгілікті, парасатты жақсыға ой тастадым, адамдықты жырладым, адалдықты. Сөзімді жаны жайсаң адам ұқты, бет пердесін сыпырып әйгіледім, ел бірлігін бұзатын адамдықты. Шамам келер биікті межеледім, кімде қандай қадыр бар сезеделім, дәм таттым ақ пейілді дастарханнан, өзімді жақсыларға көже бердім. Болмаса да бойымда арындылық, жүрсем де өнеріне табындырып, мен көз тіккен биікті менен бұрын, қиналмай ақ біреу жұрт бағындырып, бір ұстатпай барасын қайран бағым, сардалада сайран сап жайрандарым, мен білмейтін сыр көп тылсым дүние, күрмеуіңді шеше алмай қойған бәрін. Көреміз мына күннен бұйырғаным, жақсылыққа жаршы бол құйыл жаным, өзім сүрген ғұмырда арманым жоқ, парасаттың сеп алсаң түйірден.